Мен Мұқағали Мақатаевпын. Өлеңді өмірімнің тынысындай көрдім. Жырым халқымның үні, жүрегімнің сыры. Бүгін менің Сәби ана атты туындымды. Жас өрен болашақтың үміті Сәбит Мұқанов мектебінің 10-шы сынып оқушысы. Өскен аяулым мәнерлеп оқиды. Өлеңге деген махаббат сөнбесін. Жырды сүйген жүректер көбейсін. Қабыл алыңыздар. Айналғанда аядай қала шықты. Алдымыздан кішкентай ана шықты. Қырда тұрған ауылға апаратын жалғыз аяқ соқпақтан адасыпты. Бір қолында батпандай қуыршағы, бір қолында ойыншық құлыншағы, екі жансыз мүсінді мәпелейді біресе ұрсады. Қарадықта селт етпей жанарымыз, алжығанға санадық ананы біз. Боран алып бетінен боздағы ұшқан, сұлап жатыр далада жаралы күз. Бәйек болмай отырған жан қалмады, сонда дана назарын аудармады. Сәби дейін өзімен өзі болып, қуыршақ пен құлыншақ алданғаны. Сөзге тартпақ болып ек естімеді. Адам қалай оп-оңай ескіреді. Адамның ғұмырынан қысқа не бар, күн еңкейсе болғаны кешкіреді. Жастар-ай, жамандық жоқ көңіліңізде, мына тұрған ана кім көрдіңіз бе? Бір күрсініп алдыда отырған қарт, ана өмірін баяндап берді бізге. Ана халін қарттан біз ұғындық кең, 23 жыл сарғайған құр үмітпен. 23 жыл сарғайған құр үмітпен. Сәби ана сапардан ұлын күткен, сұрапылдан сәбиі оралмапты. Қуыршақ пен құлыншақ содан қапты. Қаралы күз қайтадан борандатты, ымырт ауыр салмақпен далаға енді. Қап-қара жамылғысын ала келді. Ауылына жетті де сәби ана ойыншығын құшақтап қала берді. Мен ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың әр алуан тақырыпта жазылған 50-ден астам өлеңдерін жатқа білемін. Туған жер өлең арқылы өзімнің туған жерімнің табиғатын көрсеткім келеді. Апырмай, туған жер-ай, теңде серкім. Бұл жерге сен болмасаң келмес едім. Кіндігімді байлаған қазығым-ай, сен болмасаң бұл маңды көрмес едім. Жат көзімен қарайды адамдарың, жақын тартар құрбыда табалмадым. Жас отаудың есігін ашып қалып, айлам құрып құйра жабалмадым. Кел демеді, немесе кет демеді. Несін маған білмеймін өкпеледі. Сені сүйген жүректі туған өлкем, сені сүрген біреулер жек көреді. Туған елім, көрмесем сағынамын, кетсем ізім өзіңнен табылады. Жасыра алмай ініңнің отауынан, ыстық маған атаның шаңырағы.